Елімізді анарынан сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге қызылшасы ағарып кетпейтін кешкі асқа жеңіл әрі тойымды борщтың рецептісімен бөлісетін боламын. Мені жоғалтып алмас үшін менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып тұруды ұмытпаңыздар. Ал ендеше сорпамызға кірсеміз. Бізге осындай сүйегі бар сүйекті ет керек. Және де құрғақ болмас үшін қасына майлы бар етті де қоссаңыздар, сорпаңызға май шығып өте дәмді болады. Алдымен суымызды қазанымызға құйып, етімізді салып аламыз. Етіміз бататындай қылып саламыз. Барлығын салдым, қақпағын жауып, қайнағанын күтеміз. Қайнағасын осылай бетіне көбігіміз шығады. Осылай сүзгімен көбігін барлығын аламыз. Бір алғанымыз бізге аз болады. Сорпамыздың түсі мөп-мөлдір болу үшін көбігін бір емес, екі рет, тіпті үш рет алсаңыздар да артық етпейді. Қараңыздар, мен негізі толықтай үш рет алдым. Қаппағын жауып, тағы да бір екі рет осылай алып алыңыздар. Кейін тұзды саламыз. Тұзды көбігі қайнатпай тұрып салмаған жақсы. Негізі көбігін алғаннан кейін салсаңыздар жақсы болады. Себебі еттің, сорпаның тұзы көбікпен бірге шығып кетеді. Сол үшін де көбіктен кейін алған жақсы. Одан кейін лавр жапырағын салып, енді етіміз шамамен 1,5-2 сағат қайнағанын күтеміз. Оған дейін біз зажарқымызды дайындаймыз. Жалпы борщқа бізге көкөністер қажет болады. Қызылша, сәбіз, картоп, болгар бұрышы. Әрине 40 қабат керек болады. Енді осындай корей теркасы болса тіптен жақсы. Қатты майда көзінен өткізбейміз. Ол езіліп кетеді. Сондықтан да осындай корей теркасы болса тіптен жақсы болады. Алдымен марковымызды, сәбізімізді өткізіп аламыз. Кейін қызылшамызды. Қызылша екеу немесе үшеу жарайды. Мен үшеуін алдым. Екеу сізге, біреуі аздық болады. Үшеу болса тіптен жақсы болады. Енді қызып тұрған табамызға майымызды құйып, алдымен сәбізімізді, кейін үстіне қызылшамызды салып, қызартып, жұмсартып, араластырып, қуырып аламыз. Міне, мен азмаз тұз салдым, және де қара бұрыш салдым. Одан кейін өз қалауыңыз азмаз қызыл бұрыштан да салып жібердім. Көп салмаңыздар. Енді төменнен жоғары қарай араластырып, түсін қараңыздар, өте әдемі. Бір қызартып аламыз, қаппағын жауып, су құймаймыз алдымен. Тек қана өзінің суына қуырып аламыз, бір 5-10 минутқа жұмсарғанша. Міне қараңыздар, түсін қараңыздар, өте тәбетті тартатындай әдемі болып тұр. Енді зажарқымыз сәл батырыңқырап, су құямыз да, бетін жауып, шамамен 15-20 минутқа жұмсарғанша пісіріп аламыз. Ал енді көкөністерімізге кірсеміз, 40 қабат міндетті түрде, 40 қабаттың жартысын қолданамыз. Турау әдісі әркім өзіне байланысты, кубиктап турасаңыздар да болады, ұзын шақ етіп турасаңыздар да болады, маған осылай ұнайды, мен осылай турадым. Енді келесі кезекте болгар бұрышы. Менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Колокольчикті басып қойыңыздар. Қазақша каналының дамуына өз үлестеріңізді қосуға ұмытпаңыздар. Болгар бұрышынан да екеу жарайды бізге. Және де үш картоп. Асқазанымызға, түнде жатарға ішіп жесеңіздер өте жақсы. Қазір күн салқындап келе жатыр. Өте тойымды, әрі тез сіңімді, асқазанға ауыр тимейді. Міне біздің зажарқымыз дайын болып қалды. Енді астын өшіріп, қақпан жауып күтеміз. Сорпамызда бізде 2 сағат қайнаттым сорпамызды.
Осылай алдымен піскен еттерімізді барлығын түсіріп аламыз. Қазір майдалап турап, ішіне салатын боламыз. Мен 40 қабатымды салдым, бір араластырып жіберіп. Картоп және болгар бұрышын салып, бір араластырып. Менде су аз сияқты болды, кішкене су құйып жібердім. Суыңыз тартылса, осылай су құйып жіберіңіздер. Бір қайнағасын қақпағын жауып, жұмсарғанын күтеміз. Оған дейін тағы да бір араластырып жіберіңіздер. Оған дейін біз піскен етімізді тураймыз және де қазанымызға саламыз. Қатты майдалап турамаңыздар. Өзіңізге жеуге ыңғайлы етіп турасаңыздар жеткілікті. Енді қақпағын жауып. Міне, менің уже капустам, көкөністерім ішіндегі толықтай пісті. Енді соңында зажарканы ішіне құямыз. Зажаркамызды бірінші салмаймыз, ең соңында саламыз. Себебі, қызылшамыз ағарып кетпес үшін соңғы жағында саламыз. Бірінші салсаңыздар қызылшаны сорпаға, ол ағарып кетеді және дәмі де бұзылып кетеді. Міне қараңыздар, шамамен 5-10 минутқа пісіріп алдым, тағы да араластырып. Түсі өзгерді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Пісуге жақындағанда осылай сарымсақты майдалап турап немесе үкіштен өткізіп салып жіберсеңіздер де болады. Сосын жарты лимонның шырынын осылай сорпаның бетіне тамызып жіберсеңіздер тамағыңызға өте ерекше дәм келтіреді. Міндетті түрде осылай жасап көріңіздер. Тек сарымсақ қана емес, лимонды да қоссаңыздар өте ерекше дәмді болады. Енді тұз дәмін татып көріңіздер. Менің борщым дайын болды. Осылай үйіңіздегі үлкендеріңізге, ата-енеңіз, әжеңіз болса, жеңіл тойымды тамақты салып беріңіздер, жасап беріңіздер міндетті түрде. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, сұрақтарыңыз болса төменге жазып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен Анар Елемесқызы. Ас болсын.